Шығыс қазақстандық өрендер Бурабайды өткен республикалық зерде зерттеу шығармашылық жобалар сайысында үздік деп танылды. Үкілеген үмітті арқалаған 31 балғынның 24-ті жеңімпаз атанған. Жас ғалымдарды жерлестері ықыласпен қарсы алды. Осымен 12-ші рет өткен сайысқа қатысқан жан жақты ізденпаз, бастысы ғылымға құштар өрендердің арманы да асқақ. Мен өзімнің туған жерімдегі берел қорымы туралы жоба жазған болатынмын. Мен биыл жазда осы нөмір 2-ші обада болып, соны толығымен зерттеп, сол обаға өзім түсіп келген болатынмын. Менің арманым өскенде Зинолла Самашұлы сияқты археолог болу. 31 оқушысы бар құрама командасы Шығыс Қазақстан облысының бүкіл Қазақстан республикасының ішінде бірінші орынды және ең үздік команда деген атақты жиіп алды. Бұл әрине оңайлықпен келген жоқ. Бұл әр оқушының, ұстаздарының, мұғалімдерінің, мектебінің еңбегі жағдай жасап берген, ата-анасының еңбегі қолдау жасап